Сәлем, достар! Каналыма қош келдіңіздер! Жастарға шағын несиелер беру туралы ақпарат айта өтейін. 2023 жылғы 1 қаңтардан бастап Мемлекет басшысының тапсырмасын орындау мақсатында 2021 мен 25 жылдар аралығында кәсіпкерлікті дамыту жөніндегі ұлттық жоба шеңберінде жастарға жеңілдікпен шағын несие берудің жаңа тетігі енгізілді. Ақшалай қаражат 21-ден 35 жасқа дейінгі өз ісін бастағысы келетін не кәсіпкерлікпен, оның ішінде тауарлар, өнімдерімен немесе сатумен, жұмыстарды орындаумен және қызметтер көрсетумен, жеке қосалқы шаруашылықта өнім өндірумен және тағы басқа айналысатын азаматтарға конкурстық негізде берілетін болады. Шағын несиелер Аграрлық несие корпорациясы арқылы беріледі. Сыйақының номиналды мөлшерлемесі жылдық 2,5 пайыздан аспайды. Займның ең жоғарғы сомасы 5 миллион теңгеге дейін. Мерзімі мал шаруашылығын есепке алғанда кез келген мақсаттар үшін 5 жылға дейін. Жалпы, бұл жобаға 2023 жылы 28 миллиард теңгеден астам қаржы қарастырылған. Бұл 5,7 мыңнан астам жастарды қамтуға мүмкіндік береді. Каналыма жазылып, лайк басып, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Назарларыңызға рахмет!